Қытайда бірнеше күннен бері дүлей дауыл басылмай тұр. Хато тайфуннан 8 адам қаза болып, жүздеген адам із-түссіз жоғалып кеткен. Гонконгта 36 адам жарақаттаған дауыл енді Хайнань аралына бет алды. Тынық мұхитынан басталған тайфун Қытайдың бірнеше қалаларын жайпап өтті. Кеше жылдамдығы сағатына 155 шақырымнан асқан дауыл Макао қаласында ағаштарды тамырмен құлатып, үйлердің шатырларын ұшырып жіберген. Жергілікті билік табиғи апаттан құтқару үшін тұрғындарды қауіпсіз аймақтарға көшірді. Хато соңғы 50 жылда болған ең қатты дауыл болып есептеледі.